Облысымызда білім беру нысандарын салуда бұған дейін қолданылып келген құрылыс жобасын аймақтың ерекшелігіне сай оңтайландыру қазына қаржысын үнемдеуге негіз болады. Сайрам ауданы Қарабұлақ ауылында осындай тәсілмен былтыр күзде жаңа білім ұясының құрылысы басталды. Типтік жобаға сай оның құрылысына 1 миллиард 538 миллион теңге жұмсалуы тиіс болатын. Жобаны қайта өзгерту нәтижесінде қазынаның 557 миллион теңгесі үнемделді. Қарабұлақтағы оқу ордасы типтік жобадағы мектептердің ешбірінен кем емес. 600 оқушыға лайықталған. Оқыту ісіне қажетті жағдайдың барлығы бар. Бұған дейінгі қолданыста болған жобадан негізінен тәрбие жұмыстарына арналған және шаруашылық орындар ғана алынып тасталды. Олар жертөле алғашқы әскери дайындыққа қажетті мылтық ату орны көрермендерге арналған мінбер. Бұл нысандардың әрқайсысының аумағы 200 шаршы метрге жуықтайды. Сондай-ақ өз алдына жеке салынуы тиіс мектептердің кейбір қосалқы ғимараттары біріктірілді. Осындай өзгерістердің нәтижесінде жобаға қаралған қаржының 1/3 үнемделген. СНИП-тің талаптарынан ауытқу жоқ. Бүйірдегі қолданылатын материалдар және біздің оңтүстікке бейімді біздің өңірде шығатын материалдарды көбінше қолдандық. Спорт зал, тамақтанатын асханамыздың көлемі бәрі бір-біріне жаңағы бір корпустың ішінде болатын. Ал жаңа типтік жобада олардың бәрі арнайы отдельный корпустарда орналасқан болатын. Мектеп тапшылығы оңтүстікте әлі күнге өзекті мәселе. Өйткені бүгінгі таңда өңірдегі 16 мектеп апатты жағдайда. Тағы 21 білім ұясында оқушылар үш ауысыммен білім алады. Оған демографиялық өсімді қосыңыз. Яғни өңірде жыл сайын 70 мыңнан астам бала мектеп табалдырығын аттайды. Құрылыс саласына бөлінетін қаржыны осындай тәсілмен үнемдеу бұл қиындықты тездетіп шешуге мүмкіндік бермек. Жалпы 2017-2018 жылы осы үш ауысымды мектептердің мәселесін шешілетін болады. Одан бөлек, өздеріңізге мәлім, біздің облыста, мысалға, 2015 жылы 71 мың бала бірінші сыныпқа барса, 82 мың бала дүниеге келді. Сондықтан бұл мәселеге әлі де біз осы бағытта жұмыстар атқаруға тиіс боламыз. Жалпы елімізде құрылыстың сметалық құнын айқындаудың жаңа ресурстық тәсілі бойынша 414 жоба жасалып отыр. Сараптама барысында олардың 287-сіне оң қорытынды шығарылған. Еврокод. Сол бар, ресурстық тәсілді кіргізу бар. Осының барлығы сол бір бағдарламаның бойында құрылыс саласының индустриалды дамыту бағдарламасы бойынша жазылды. Еліміз бойынша құрылыстағы сметалық құнды айқындаудың ресурстық тәсілі былтырғы жылдың шілдесінде енгізілді. Бұған дейін құрылыстағы баға базалық индекстік тәсілмен айқындалатын. Экономикалық жағынан тиімді әдіс ұлт жоспарын жүзеге асырудың негізгі тетігінің бірі саналады. Мақсұт Айтжанов, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.